Талғар жоғары медициналық колледжінің 102-79 топ білім алушылары оқуға күштер бағдарламасы аясында әдеби ойын шарттары бойынша студенттер екі топқа бөліну арқылы берілген тақырып бойынша билеттерге кезектесе жауап беруі қажет. Бізде берілген екі топ бар. Бірінші топтың атауы алғырлар, екінші топтың атауы ақылдылар. Ал берілген тақырып Абай Құнанбайұлы Өмірбаян. Билеттер саны 10, 10 билет және 10 сұрақ. Сайысымызды ең бірінші болып бастайтын алғырлар тобы. Мен тағы айтатын билетім, ол бірінші билет. Абайдың қара сөздері ең алғаш қай жылы, қай қалада шыққан? Абайдың бірінші қара сөздері 1918 жылы Семей қаласында шыққан. Келесі кезекте бізде ақылдылар тобы. Мен таңдайтын билет нөмір 9 тобы. Нөмір 9 билет. Абай жолы романының авторы кім? Қарабай. Келесі топ. Мен таңдайтын билетім 7. Қай жылы, қай жерде Абай Құнанбайұлы болыс болып сайланды? 1876 жылы Қоңыр Көкше жерінде болыс. Келесі топ бойынша кім? Мен 6-шы билет. Абайдың неше өмірлік жары болған және олардың есімдері? Өмірлік жарында ол 3 жары болды және оның есімдері Дида, Еркежан және Айкер. Келесі алғырлар тобынан кім? 5-ші. Абай қай жылы, қай жерде дүниеге келді? 1845 жылы 13 тамызда дүниеге келді. Туған жері Семей қаласы, Қарабай ауылы. Келесі бізде билет тыңдайтын топ ақылдылар тобынан бізде 13 билет. Мақсұт поэмасы неше тармақ, неше шумақтан тұрады? Мақсұт поэмасы 4 тармақтан және 44 шумақтан тұрады. Келесі топтан бізде мен тыңдайтын билеттің номері 2. 2-ші билет. Абай Құнанбайұлы кім? Абай Құнанбай шын есімі Ибрахим, ақын, ағартушы, философ, сазгер, қазақ әдебиетінің негізін қалаушысы, ұстаз. Келесі топтан бізде билет таңдаушы? 4-ші билет. 4-ші билет. Масғұт поэмасы арқылы Абай Құнанбайұлы нені жеткізгісі келді? Өзі Масғұт поэмасы арқылы сол кезде надандықты жеңгісі келді, сол қоғамда адамдар білімге емес, олардың жатып-ішіп жалқау болғанына назданып отырғаны үшін жазды. Келесі топтан бізде қалған сұрақтарға жауап беретін. Нөмір 3-ші билет. Масғұт поэмасының толықтыры қай жылы жарық көрді? Масғұт поэмасының толықтыры 1939 жылы жарық көрді. Келесі қалған соңғы 8-ші билетке ақылдылар тобынан жауап беретін. Билеттегі сұрақ. Абайдың шәкірттерін ата. Абайдың 4 шәкірті болды. Ақылбай, Көкбай, Мағауия және Тәжікан. Ойнатылған ойын нәтижесі бойынша 2 топта осал түскен жоқ. 2 топтың да барлық билеттерге берген жауаптары дұрыс. Қорытындылай келе осы ойын арқылы түйген түйініміз Абай Құнанбайұлы қазақ халқының жадынан өшпес мәңгі өмір сүретін ұлы тұлғасы.